біріккен ұлттар ұйымына тиесілі білім ошағына снаряд тасталды. Таяу шығыстағы жағдай күн санап ұшығып барады. Парадокс. Алматы іргесіндегі Тұзды бастау, Бел бұлақ, Талды бұлақ, Шын бұлақ, Бай бұлақ. Атауы сулы ауылдардың тұрғындары ауыз суға зәру. Осы аптада елімізде мопед мінген жүргізушілердің қатысуымен қайғылы жол көлік оқиғалары көбейе түсті. Неге? Ассалаумы ғалейкум. Эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Нуреддин Бидосов. Қазақстанда осы апта ішінде скутер мінгендердің кесірінен 5 бірдей жол апаты тіркелген. Өткен түнде ғана Алматыда осындай трагедия кезінде 4 адам тіл тартпай кеткен. Шағын 2 доңғалақты көлікті тізгіндеген жүргізушілерді жауапқа шақыратын жаңа заң бірнеше айдан кейін бірақ бекітілуі мүмкін. Оның өзінде бұл заңға қарсы шығып жатқандар көп. Әріптесім Индира Жылқайдарова әңгімелейді. Ресми мәліметтер бойынша осы аптада мопед мінгендердің қатысуымен болған жол апаты күрт көбейіп кеткен. Соңғы 3 күн ішінде мопедке отырғандар республикада 5 бірдей жол апатына ұшырады. 3 күн ішінде Алматыда осындай 3 бірдей оқиға тіркелді. Қаза тапқандар бар. Оңтүстік шаһарда өткен түнде болған жол апатының салдарынан 4 адам көз жұмды. Скутерді тізгіндегендер мен оларға ілесіп отырған жолаушылар тіл тартпай кеткен. Қатты қақтығыстан тірі қалу мүмкін болмаған. Ал жол жүру ережелері жөнінде жаңа заң биыл қолданысқа шығады. Түзетулерге сай осы күнге дейін жүйткіп жазадан құтылып жүрген мопед, скутер мінгендерде жүргізуші куәлігін алуға тиіс болады. Во всем мире продвигается двухколесный транспорт. Заңға енгізілмек өзгерістермен келіспейтіндер де бар. Әрі мотосалонның иесі алматылық Владимир Примаковтың ойынша куәлік алғызудың қажеті жоқ. Тіпті міндеттеген күннің өзінде халық бұл құжатты сатып ала салмасына кім кепіл. Бұл норма бәрібір жағдайды түземейді деп санайды. Наличие, скажем, печати в паспорте о том, что ты женат, никак не влияет на счастливую семейную жизнь. Төлқұжатыңызда үйленген деп жазылған мөр басылып тұрғаны сенің бақытты өмір сүруіңе еш қатысы болмауы мүмкін. Сол секілді бұл жерде де куәлігің болғаны не керек, егер жүргізу тәжірибесі болмаса. Ал көлік және коммуникация министрлігі болса, бұл шараны биылдан қалдырмау керек деп отыр. Сонда ғана скутер мінгендер жауапкершілікті сезінетін болады. Қазір мен білімші ішкі істер министрлігінде осы сұрақпен айналысып отыр. Өйткені тек қана скутер емес, бұның ішінде тағы жаңағы газбен жүретін машиналар бар. Сосын экотакси дейді қазір жүріп жатқан. Соларға осы көліктерге техникаларымен әзірленіп жатыр. Теріскейдегі көршіміз Ресейде жүргізуші санаттары көктемде кеңейтілген. Алайда скутер айдауға үйрету қиынырақ па? Барлық автомектеп бұған дайын болмай шыққан. Индира Жылқайдарова, Сергей Ким, Шухрат Акчурин, 7-ші арна, Алматыдан. Автокөлік жүргізушілер арасында шыбын деп аталған бұл жол қозғалысы мүшелерінің құқықтары мен мәртебесі туралы сұрап білу үшін студиямызға әкімшілік полиция комитетінің бас маманы Мұратбек Айтымбетовті шақырдық. Армысыз аға, сонымен Мұратбек Мейірбекұлы, бірінші сұрағым мынадай. Мопед скутерлерге жүргізуші куәлігі керек пе, жоқ па? Бірінші сипаттамаға тоқталып өтсек, жылдамдығы сағатына 50 километрден асатын және мынау енді мынау қозғалтқыш жұмыс көлемі мынау 125 текше сантиметрден аспайтын және қуаты 11 киловатттан аспайтын мотоциклдерді, квадроциклдерді, мопедтерді мынау міндетті түрде оларға басқару үшін, жүргізу үшін міндетті түрде А санаты және А1 кіші санаты бар жүргізуші куәліктері қажет. Яғни А санатына бұл мотоциклдер жатады. А1 кіші санатына бұл жаңа айтып кеткен сипаттама мен айтып кеткен жаңағы мотоциклдер, мопедтер, скутерлер, квадроциклдер жатады. Соның ішінде мынау мопедтерге мынау қозғалтқыш орнатылған велосипедтер жатады, мокиктер жатады және әртүрлі скутерлер жатады. Ал оларды жол полициясы тіркей ме, жоқ әлде олар тіркеуге жатпайтын көлік құралы болып табыла ма? Мынау уәкілетті органдар мемлекеттік тіркеуге қандай көлік құралдарын жатқызады. Бірінші мынау жеңіл жүк автомобильдер, автобустар және олардың базасында орнатылған арнайы автомобильдер, троллейбустар. Екінші мынау жаңағы мотоциклдер, мопедтер, квадроциклдер, олардың жылдамдығы егер сағатына 50 километрден асатын болса. Және үшінші мынау автомобильдерге мынау бірге қозғалатын
тіркемелер жатады. Егер жаңағы мотоциклдердің, мопедтердің, жаңағы квадроциклдердің жылдамдығы 50 сағатына 50 километрден аспайтын болса, ол мемлекеттік тіркеуге жатпайды. Мұратбек Мейірбекұлы, сізге көп рахмет. Жолдарымыздағы апаттар аз болсын деп тілеймін. Көп рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Шымкентте оқытушы Анжелика ханды жауыздықпен өлтіртіп айыпталған жігіттің соты жүріп жатыр. 20 жастағы сотталушы Тимур Ким процеске журналистердің қатысуына келіскенімен қоймай, бейнеде бет-жүзін жасырмай көрсетуді сұрап отыр. Ол қылмысты не үшін жасағанын ашық айтып берді. Достоевскийдің «Қылмыс пен жаза» трагедиялық романын оқып, компьютерлік ойындар ойнағанының осындай іске баруына себеп болғанын да меңзеді. Тот день, как будто сол күні мен өзім емес, басқа біреу секілді сезіндім өзімді. Мұсылмандарда жын басты деген ұғым бар. Солай болғандай көрінді маған. Мен адам өлтіргенімді ер жүректілікке емес, қорқақтыққа балаймын. Тергеушілер жас жігіттің бәрін ашық айтып, толық мойындағанына қайран қалып, 4 рет психологиялық сараптама жүргізген. Естеріңізге салайық, Шымкенттегі жекеменшік мектептердің бірінде 45 жастағы мұғалім көз жұмды. Күдікті әйелдің денесіне 20 рет пышақ салған. Қан жоса зайыбын жұбайы табалдырық алдынан тауып алыпты. Я хочу, чтобы его наказали. 20 рет пышақтыған масқара, ол нағыз қанішер. Оны оңдап жазалағанын қалаймын. Жаудың өзі бұлай өлтірмес, барлығы жас бала деп жатыр. Жасыған қылмысы жан түршігерлік. Келесі күні ақ полицейлер көз жұмған әйелдің қызының танысын қолға түсірді. Ол сол күні ұрлық жасамақ болған бірден айтып берген. 13 мың теңгемен тұрмыстық техникаларды қолды етіп үлгертті. Қазақстанда қылмыс жасау көрсеткіші азайды. Оның ішінде өткен жылмен салыстырғанда кісі өлтіру 22, қарақшылық 49, тонау фактілері 27%-ға төмендепті. Бұл жаңалықты шамасы жеткенше қазақшылап, қалғанын орысшылап еліміздегі тұңғыш әрі жалғыз әйел генерал, құқықтық статистика және арнайы есеп жөніндегі комитеттің төрайымы Сәуле Айтбаева жеткізді. 168 мың қылмыс тіркелген осы жарты жылда. Оның саны 5%-ке азайды бұрынғы 6 жылдан қарай. Жалпы айтсақ, біздің халқымыздың өзіне қарағанда практически снижением регистрации преступлений мы можем сказать, что в целом, если брать, и растет правосознание гражданина. Тағы бір өкініштісі, жол апаты көбеймесе азаймай тұр. Жарты жылда 8608 жол көлік оқиғасы болып, 1015 адам ажал құшқан. Олардың көпшілігі Алматы қаласында тіркелген екен. Сыртқы істер министрлігінің хабарлауынша 23 қазақстандық турист кеше түнде Израильден Түркияға оралған. Отандастарымыз әскери жағдай ұшқан бұл елден Грекия арқылы Түркияға ұшқан. Консулымыз әуежайда қалған азаматтарды тіркеу үстінде. Дәл қазір Иерусалимде қалған отандастарымыздың нақты саны белгісіз. Шамамен 50-ге жуық туристтің бірнеше тәулік бойы Израильден шыға алмай отырғанын еліміздің сыртқы істер министрлігі ресми мәлімдеді. Бұған дейін палестиналықтардың зымыраны Тель-Авив әуежайының маңына құлауына байланысты 13 қазақстандықтың Иерусалимде біраз кідіріп қалғаны туралы айтқан болатынбыз. Израиль полициясы шығыс Иерусалимде күзетті күшейтті. Еврей билігі палестиналықтардың өткен түнгі тәртіпсіздіктермен демонстрацияларының қайталануынан қауіптенеді. Қазір аймақтағы ахуал тым ушығып тұр. Палестиналықтар яхудейлердің блокадасынан құтылғысы келеді. Алайда Нетаньяху билігі арабтарды оңайшылықпен жібере қоятын түрі жоқ. Толығырақ тілшіміз әңгімелейді. Палестиналықтар Израиль билігінің басқыншылық саясатын кесірінен 3 аптадан бері бейбіт өмір дегенді ұмытты. Балалар үшін мектепке бару деген арманға айналған. Сәрсенбі күні Газа секторының солтүстігіндегі Бейт-Ханун қаласындағы білім ошағына снаряд тасталды. Ғимарат Біріккен Ұлттар ұйымына тиесілі болатын. Мұнда жүздеген босқын жан сауғалап жүрген. Сөйтіп зымыран 17 адамның өмірін қиды. Шабуылды кім жасағаны белгісіз. Екі жақ бір-бірін айыптауда. Well, actually, Israel is the continent.
Нетаньяху билігі Газа секторында әскери қылмыс жасап жатыр. Ал халықаралық қауымдастықтың қимылдайтын түрі жоқ. Таң қаламын. Сонда Біріккен ұлттар ұйымы жазықсыз адамдардың қаны төгіліп жатқанына бейжай қарай бермек пе? Мәселен, мектеп қабырғасында бейбіт тұрғындар бой тасалап жүрді. Израильдің мәлімдеуінше палестиналық Хамас жасақтары мектептер мен ауруханаларда ракеталарын жасырып жүр. Еврейлер арабтарды Иран қаруландырады деп санайды. Қарулық қақтығыстар неліктен жалғасып жатыр? Бұның жауабы қарапайым. Мұны Еуропалық одақ елдерінің сыртқы істер министрлігі жиналған кезде де айтты. Хамас жасақтары бейбіт тұрғындардың артына жасырынып, тірі қалқан ретінде қолдануда. Расымен ақш пен Еуропа елдерінің лидерлері ығы яхудей билігінің сөзін сөйлейді. Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі кеңесі сахал бейбіт тұрғындарды да қырып жатыр. Сондықтан бұл әрекеттері әскери қылмыс ретінде бағалануы мүмкін деп мәлімдеді. Алайда Вашингтон Израиль өз территориясын қорғауға толық құқылы екенін алға тартып, еврей үкіметіне шаң жуытар емес. Десекте әлем жұрты қасірет шегіп отырған мұсылмандарды қолдайды. Италияда, Германияда, Мексикада, Иранда, Ауғанстанда мыңдаған адам шеруге шыққан. Израиль қаны пезер деп ұрандатқан демонстранттар Нетаньяху Палестинадан қолыңды тарт деген талап қойды. Отарлау қамытынан құтылғысы келген палестиналықтар да Йордан өзенінің батыс жағалауында көшеге шықты. Ашуға еріп берген жастар жарылғыш сұйықтық құйылған бөтелке мен отшашу атқан. Мұның соңы израильдік полициямен атысқа ұласты. Салдардан екі палестиналық қаза тапқан. Толқуларды пайдаланған Хамас жасақтары палестиналықтарды Израильге қарсы соғысқа шақырды. Таяу шығыстағы ахуалға Қазақстан қатты алаңдаулы. Еліміз шиеленістің бейбіт жолмен шешілуін қолдайды. Израиль мен Палестинаны қантөгісті тоқтатып, бейбіт келіссөздер үрдісін қайта жандандыру үшін шұғыл шаралар қолдануға шақырамыз. Қазақстан көпжылдық шиеленісті реттеу жолдары мен өзара тиімді шараларды құру бойынша дүниежүзілік қауымдастықтың соның ішінде Біріккен ұлттар ұйымының шеңберінде бастамаларды және келісілген қадамдарды құптайды. Айта кету керек, Израиль Газа секторында әскери операция бастағаны 16 күн болды. Осы аралықта 800-ден астам палестиналық қаза тапқан. Ал осыздан бірер сағат бұрын еврей билігі Хамас пен келіссөз жүргізуге ниетті емес екенін мәлімдеді. Демек, таяу шығыстағы қантөгіс осымен тоқтамайды. Зайнұр Байжігіт, 7-ші арна. Малиде апатқа ұшыраған Air Alger лайнерінде қаза тапқандар арасында қазақстандықтар жоқ. Еліміздің сыртқы істер министрлігі бүгін осылай деп мәлімдеді. Лайнер Буркина-Фасо астанасынан Алжирге ұшып шыққан болатын. Бортта 15 елдің азаматы, барлығы 116 адам болған, көбі француздар. Ажал тырнағынан ешкім аман қалған жоқ. Самолет испаниялық Swift Air компаниясынан жалға алынған. 6 экипаж мүшесі түгел Испания азаматтары. Апат себептері әзірге белгісіз. Ұшақ сынықтарын іздеуге Франция, Алжир, Буркина-Фасо және Мали құтқарушылары қатысқан. Төтенше жағдайдың нақты себептерін әзірге білмейміз, бірақ күн райының жайсыздығына байланысты пилот диспетчерден бағытты өзгертуді сұрағаны мәлім. Сол уақытта бұл аймақта күн күркіреп тұрған. Дегенмен апаттың шығуына қатысты бірнеше болжамды қарастырып тексереміз. Ұшақ Малидің Гао қаласының маңдағы Госси елді мекенінде құлаған. Лайнер көкке көтерілген соң 50 минуттан кейін радар экранынан жоғалып, байланыс үзіліп қалған. Қазір қара жәшіктердің біреуі табылды. Сарапшылар борттық жазу құрылғысының мазмұнын ашу жұмыстарына кірісіп кетті. Хабарымызды жалғастырамыз. Әрі қарай көретіндеріңіз. Парадокс. Алматы іргесіндегі Тұзды бастау, Белбұлақ, Талдыбұлақ, Шынбұлақ, Байбұлақ. Атауы сулы ауылдардың тұрғындары ауыз суға зәру. Шымкентте қалалық мешіттің бас имамы кәсібін ауыстырып, ерекше такси жүргізушісі болыпты. Жолаушылардан ақы алмайтын кәсіптен не пайда? Үндістанда дәрігерлер 17 жастағы жасөспірімнің 232 тісін жұлып тастады. Азулы жігіт жайлы бірер минуттан соң.
Алматы іргесінде 5 бірдей ауыл ауызсу тапшылығын тартып отыр. Талғар ауданына қарасты елді мекендердегі су құбырлары әбден тозған екен. Сондықтан тұрғындар тіршілік нәрін тасып ішуге мәжбүр. Алайда жергілікті билік бұл жағдайды табиғаттың тосын мінезімен байланыстырып отыр. Тараптардың пікірін тыңдап қайтқан тілшіміз Диас Нұрақын баяндайды. Шіліңгір шілдеде шөліркіген Шынбұлақ ауылының тұрғындары ауыз су алу үшін күн сайын осылай көшеге жиналады екен. Себебі елді мекенде тіршілік нәрінің тоқтағанда бірнеше айдың жүзі болыпты. Яғни қыста қатып қалатын құбырлардан жаз мезгілінде де маңдатып су жүрмейтін көрінеді. Сондықтан ыдыс аяқтарын арқалаған жұрт арнайы көлікпен жеткізілетін суда сарыла күтуге мәжбүр. Бір ай болды ешқандай су жоқ. Бала шаға енді қырылатын болды дейді. Менің үйіме мінерге вода өз келеді дейді. Ол келсе бізге жетпейді ол су. Қырылысып соғысып, ана 5 километр, 500, 3 километр жерге су көтеріп бару деген саладым болған емес. Астымызда машинамыз жоқ. Бір айдан бері тіршілік нәрінен тарыққан жұртқа осы арнайы көлікпен жеткізілуде. Алайда жергілікті билік өкілдері бұл жағдайда табиғаттың тосын мінезімен байланыстырып отыр. Тауда білесіз ғой, осы біздің алдын неде сел өтті, апат сол неден кішкене сумен қиындық болып жатыр. Но ол нерді шешіп жатырмыз. За месяц до сели воды не было. Вы первый раз привезли. Были воды. Вы первый раз не было воды у нас. Все люди скажут, что не было воды. Не надо обострять обстановку. Я не обостряю обстановку. Специально провоцируйте, чтобы что-то... Что провоцирует? Апта ыстықта ауыз судың азабын Шымбұлаққа жақын орналасқан тағы 5 ауылдың тұрғындары тартып отыр. Яғни тау етегіндегі бұл елді мекендердің барлығы да атына зат сай болмай тұр дейді жиналғандар. Талғар ауданында ауылдардың атының бәрі айтсақ тұзды бастау, Белбұлақ, Талдыбұлақ, Шымбұлақ, Байбұлақ. Ауылдың бәрі бұлақ, аты жөні бұлақ. Көрінген жерден су баршылық баяғыдан. Бірақ ол суды ел жұрт ауыз су етіп пайдалануға санитарный условия деген бар. Санитарный условия не позволяет. Сондықтан тұрғындар арық суын тек тұрмыстық жағдайға пайдаланып отыр. Ал ішуге жарамды судың ауылға қашан берілетіні әзірге белгісіз. Диас Нұрақын, Мәдиор Азалиев, 7-ші арна, Алматы облысынан. Жыл соңында Батыс Еуропа, Батыс Қытай көлік дәлізінің тағы 157 шақырымында жөндеу аяқталып, қозғалыс жанданатын болады. Бұл жөнде көлік және коммуникация вице-министрі Мереке Пшембаев орталық коммуникациялар қызметінде мәлімдеді. Қазақстан жерінен өтетін дәліздің ұзындығы 2787 шақырым болса, оның 2452 шақырымы жаңартылады екен. Қазір қызу жұмыс 5 аймақта жүргізіліп жатыр. Ақтөбе облысында бұл жұмыстар аяқталып қалған. Қызылорда облысында биыл 812 шақырымдық жолды бітіру жоспарланған. Ал Шымкент-Ташкент учаскесінде жұмыс енді басталды. Сондай-ақ Жамбыл облысындағы Қордай маңындағы жолдың құрылысы да биыл аяқталуы тиіс. Европа мен Азияны байланыстыратын жол бүкіл әлемдік банктің есебінен қаржыландырылмақ. Оның бойында кемпингтер, жанар жағармай орталықтары, дәретханалар, тіпті душ кабиналар салынуы мүмкін. Олардың бәрін әкімдікпен ақылдасып жатырмыз. 2017 жылдан бастап Шымкент-Тараз автожолы ақылы болуы мүмкін деді вице-министр. Бірақ төлемі қолайлы, пайдасы зор болады деген үміт бар. Өйткені Астана-Бурабай жолы жүргізушілерге айтарлықтай салмақ түсірмей-ақ, небәрі 6 айдың ішінде қазынаға 800 миллион теңге қаржы құйған екен. Шымкентте қалалық мешіттің бас имамы қасиетті айда жолаушы тасуды кәсіп етіпті. Болатбек Нұрманов жеке көлігімен қаланың қай түкпіріне болса да жолаушыларды жеткізіп салуда. Осылай тегін такси қызметін атқарып жүргеніне бір апта болған. Есесіне ол өзін елдің алғысын арқалап, мол сауыққа кенеліп жүрмін деп есептейді екен. Тегін көлік қайғы бұрынды, тегін. Қасиеттайдың құрметіне тегін көлік 4 күннен бері Шымкенттің көшелерінде зулап жүр. Қайрымлықты мұндай түрін қалалық мешіттің бас имамы ойлап тауыпты. Болатбек Нұрманов жолаушыларын қалаған жеріне апарады екен. Садақаның басқа, бағаның қайрымлықты басқа өзім бір ойлап таптында автобуста тегін жер жат. Неліктен мен өз көлігіммен тегін адам тасымасқа дедім. Сөйттім да бірінші күні 4000 теңгеге бензин құйып әжетті аралын, бірақ адамдардың бәрі осы бүгін төртінші күн құдай қаласа адамдардың бәрі аң таң қалып маған еді. Сөйтіп
шашамадыңыз ба? Не болды сізге? Таксистер ала көзмен қарайды. Анау маршрутный автобустардың бәрі ала көзмен қарайды. Бұрын мұндайды көрмеген халық таксидің тегін екеніне бірден сене қоймапты. Халық басында мұндайға таң болғанымен артынша қуанып жатыр. Мен қарап тұрдым, ойнап тұрма. Үлкен кісі ғой, қалай ойнап сөйлейді деп ойладым да. А потом көзіне қарадым да, это действительно честно говорит. Ну, Құдайға шүкір, что осындай болып жатқанына. Бұл құптарлық іске тек таксистер ғана разы емес. Олар бізді нанымыздан айырдың деп налайтын көрінеді. Бірақ оған мән беріп жатқан молда жоқ. Ол 60-тан асқандығына қарамастан, аузының берге екендігін де елеместен қызмет етіп жүр. Үлкен далада өрт шығып жатса, бір қарлығаштың баласы аузына су алып ішіп бара, не десе ана отты өшірем деген екен. Сонда қарсы қандай бұл жерде әңгіме ниетте ғой. Осылайша қасиетті айда тынбай жұмыс істеп халықты қала бойынша тегін тасып жүрген имам алғыс арқалап қана қоймай, мол сауапқа да кенелуде. Бақыт Рахметова, Ирина Абрамова, Аманжол Айтмағанбетов, жетінші арна, Шымкенттен. Оңтүстік Қазақстан облысында тағы да тың тарихи жәдігерлер табылды. Ордабасы ауданы Сарыарық ауылының маңынан осыдан 2000 жыл бұрын өмір сүрген қаңлы және сармат тайпаларының дәуіріне қатысты адамдардың қорымы анықталды. Үңгір етіп қазылған үш қорымнан жалпы саны 12 адамның мүрдесі табылған. Мамандар оларды біздің заманымызға дейінгі 4-ші ғасырларға тиесілі дейді. На екеуі әйел адам. Бері шыққан заттары қарағанда қайсысын ер екен, әйел екен ажыратуға болады. Мысалы әйел адам. Өйткені қол моншақ таққан. Мынау оң қол жағына. Ал екінші қорымда жалғыз жатқан әйел адамның қаңқасы бар. Мұндағы адам сүйектері сармат тайпасына тиесілі болуы мүмкін. Қаңқаның айналасы түрлі асыл заттарға толы. Бұл сол замандағы бақуатты отбасынан шыққан әйелдің денесі. Осындай жәдігерлерге қарап, маман сол дәуірдегі халықтың әлеуметтік тұрмыстық салтының жоғары, экономикасы қарқын алған ел болғанын алға тартады. Естімеген елде көп. Үндістандық дәрігерлер 17 жастағы жасөспірімнің 232 тісін жұлып тастады. Ашик Гавай бет сүйегінің төменгі бөлігінде ісік пайда болып, мумбайлық мамандардың көмегіне жүгінген. Тексеріп көріп, ақ халаттылар жеткіншекті ауруханаға жатқызады. Сөйтіп, қызыл иектегі артық тістерден арылу үшін ота жасайды. Операция 7 сағатқа созылған. Біз оның ауыз қуысын ашып, тістерді бірінен соң бірін жұлдық. Бірақ мұнша көп тіс суырып аламыз деп ойлаған жоқпыз. Санасақ 200-ден асады. Бұл әлемдік рекорд ретінде тіркеуге әбден лайық. Қазір жас өспірімнің 28 тісі бар. Ол алдағы бір апта бойы дәрігерлердің бақылауында болмақ. Ел жаңалықтары. Мәнерлеп Сырғанаудан жас өспірімдер арасындағы Қазақстан чемпионы Евгения Долголева халықаралық гран-при бәсекесінен шет қалуы мүмкін. Себебі жас спортшының бұл жарысқа баруына қаржы қолбайлау болып тұр. Франция мен Словенияда өтетін байрақты бәсеке тамыздың ортасына жоспарланған екен. Оған Евгенияда шақырту алған. Алайда ел намысын қорғауға баратын қаршадай қыздың жол шығындарын қалтасы көтермейді. Я много работаю, стараюсь. Мен аптасына 6 күн жаттығу жасаймын. Күнделікті 1,5 сағат уақытым мұз айдында өтеді. Жаттығуларды жібермеймін. Болашағынан зор үміт күттірген жас спортшының тұрақты жаттығу орны да жоқ. Сондықтан ол айына 50 мың теңге төлеп, ақылы мұз айдындарында жаттығуға мәжбүр. Здесь у нас в Казахстане Женя. Евгенияның мәнерлеп Сырғанаудағы жетістіктері көп, бірақ үлкен спортшыға айналу үшін халықаралық жарыстарға көп қатысу керек. Сондықтан біз оны шетелге шығару үшін қазір қаржы жинап жатырмыз. Франция мен Словенияда өтетін гран-при бәсекесіне барып қайтудың өзіне 400 мың теңге керек екен. Сондықтан спортшыға жаттықтырушылары, достары мен туыстары қаржылай көмек көрсетуде. Әзірге олар бар болғаны 200 мың теңге жинап үлгерген екен. Қазақстандық спортта жақсы жаңалықтарда жоқ емес, келесі топтамаға зер салыңыз.
Қазақстан мен Қытайдың кикбоксерлары Астанада күш сынаспақ. Жолдастық кездесуде біздің елдің намысын Ерсайын Қасанбаев, Бабыр Артықбаев, Шыңғысхан Тілемісов, Қанағат Нұрғалиев, Артур Сауырбаев, Мерген Билялов және Асқат Жантұрсынов қорғайды. Аспан асты елінен келетін спортшылар да оңай шағылар жаңғақ емес. Бұл шара шілденің 26 күні Дәулет спорт кешенінде басталады. Өздеріңіз білесіздер, біз көп векторлы саясатты жүргізіп келеміз. Соның ішінде мынау іргеміздегі алып ел, көк аспан елі мәселен осы Қытай елімен тығыз қарым-қатынасамыз. Соған орай осы туыстық қарым-қатынасты одан арыда дамыту үшін, бекітетсу үшін біз осы Қытай мен Қазақстан құрамағалы командалардың арасында жолдастық кездесуді өткізуді ұйғардық. Қазақстандық Астана велокомандасының капитаны Винченцо Нибали Тур де Франс 2014 көпкүндігінің 18-ші кезеңінде жеңімпаз атанды. Ол аталмыш бәйгеде осымен 4-ші мәрте кезең жеңімпаз атанып отыр. Мұндай нәтижеге соңғы 40 жылда ешқандай шабандоз қол жеткізе алмаған. Осылайша Нибали Тур де Франс 2014 бәйгесінде өзінің көшбасшылығын арттыра түсті. Бүгінгі айтарымыз осы, эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.